Бөлек елімізде тұңғыш рет радиоактивті препараттармен емдеу бөлімі жұмысын бастады. Ол Семейде жақында іске қосылған ядролық медицина орталығында орналасқан. Заманауи емдеу тәсілін осыған дейін қазақстандықтар шетелдерден ғана алып келген болатын. Бүгін алғашқы 15 науқас қабылданды. Ертеңнен бастап олар қатерлі іске қарсы емнің ең кемді түрін қабылдай бастайды. Радиофарм препараттармен емдеу медицинасы дамыған елдерде қолданылады. Бұрын Қазақстанда қалқанша бездің қатерлесігіне шалдыққан науқастар дертіне дауаз деп шетелге баратын. Енді тиімді әдіс арқылы семейлік онкологтарда көмек бере алады. Екі күн бұрын осы препаратты біз дайындап, осы орталыққа жеткіздік. Радиофарм препараттар тек қана диагностика туралы пайдаланған. Соның ертеңнен бастап емдеу басталды. Шығыс Қазақстанда қатерлі ісік ауруларына шалдыққандар тым көп. 18 мың науқас тіркеуде тұрса, жылына 3800-ден астам адамнан қатерлі ауру анықталады. Сондықтан ең озық әдістермен ем жасау маңызды. Еліміз бойынша 100-ден аса науқас йодтерапия емін алуға зәру. Бұл орталықтың ашылуы дертке шалдыққандарға басқа елдерге сабылмай-ақ Семейге келіп емделуге мүмкіндік береді. Орталық 2016 жылы ашылу керек еді. Бөгеттер көп болды. Облыс әкімі Даниал Кенжетайұлының қолдауымен іске қосылып отырмыз. Шығыс Қазақстан облысының әкімшілігі ядролық медицина орталығында еліміздің онкологтарына радиофарм препараттар арқылы ем жүргізуді үйрету, тәжірибе жинақтау үшін мүмкіндік жасауға дайын. Бүгін ашылған теңдесі жоқ жаңа бөлімге Нұр-Сұлтан, Алматы қаласы мен Шымкент, Қызылорда облыстарынан келген 15 науқас ертеңнен бастап ем қабылдай бастайды. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.